2019 жылдың қаңтар-мамыр айларында елімізде 39 тонна 607 келе көлемінде өңделмеген және жартылай өңделмеген ұнтақ түріндегі алтын өндірілді. Бұл 2018 жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 7,8% артық. Ал есепті кезеңде өңделмеген және жартылай өңделген немесе ұнтақ түріндегі күміс өндірісінің көлемі 400,235 келіге жетті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2,5% аз көрсеткіш. Өңделмеген алюминий тотығы өндірісінің көлемі 2018 жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 8% төмендеп 677 мың тоннаны құрады.